Армағайын эфирде экономика жаңалықтары. Батыс елдері Ресейге қарсы санкцияларды күшейтіп жатыр. Салмақты санкциялар рубль құнына әсер етіп, Ресей Федерациясының орталық банкі шұғыл интервенция жүргізді. Мәскеу биржасы доллар құнын рубльге шаққанда 84,100-ден 7 шегімен белгілесе де, Форекс доллар құны шын мәнінде 90 рубльден асып кеткенін хабарлайды. Ал Қазақстанда экономистердің кейбірі рубльді теңгеге немесе долларға ауыстыруды шұғыл тоқтату керек деп есептейді. Әйтпегенде Қазақстан бар жоғы бір күнде алтын валюта қорынан айырылып қалуы мүмкін. Біз Қазақстандағы рубль қозғалысын шектеуіміз керек. Болмағанда біздің тауарлардың бәрі, мүлкіміз, кез келген активіміз құны жоқ сабан ақшаға, яғни ресейлік рубльге сатылып кетеді. Мұхтар Тайжан, экономист. Белгілі экономист Расул Рысманбетов те бұл жағдайда ең бірінші кезекте Ресей емес, қазақстандық кәсіпкерлер үшін қауіп төндіріп тұрғанын айтады. Қазір олар өзінің рубльмен жинаған ақшасын теңгеге ауыстыра бастайды. Өйткені қазір рубль мен доллар сатып алу таяуда мүмкін болмайтындай жағдай туындап отыр. Қазір жинағын рубльмен сақтаған біздің Қазақстанның азаматтары да ақшасын рубльден басқа валютаға ауыстырғысы келері анық. Өйткені Ресейде жұмыс істейтін біздің қазақстандық ірі бизнес осының салдарынан шығынға батып қалмауы тиіс. Рубль теңге конвертациясының ірілерін тексеру керек. Әйтпегенде ірі конвертациялар біздің теңгеге қауіп төндіруі мүмкін. Біз дәл қазір рубльден бойымызды аулақ ұстауымыз керек. Кейбір шекті белгілеулерге қарасақ, рубль құны долларға шаққанда 100-ден асып кетті. Біздегі қалыпты құбылыс 1 рубль 5,5-5,8 теңге аралығында. Бірақ қазір бұл шекті қарау керек. Менің ойымша ресейлік тауарлар үшін тарифтік емес шектеу деген ұғым бар. Яғни олар біздің нарыққа жаппай, баса көктеп кірмеуі тиіс. Екіншіден ресейлік нарық Қазақстаннан 10 есе жоғары. Егер олар біз арқылы доллар сатып алғысы келсе, Қазақстан ресейліктер үшін доллар сатып алатын жерге айналмауы тиіс. Расул Рысманбетов, экономист. Сонымен қатар Қазақстан Ресейге салынған санкциялардан зардап шегеді, себебі солтүстіктегі көрші біздің ең басты сауда экономикалық әріптесіміз. Ал Қазақстанмен алыс-беріс көрсеткіші бойынша Қытайдан алдын орап тұр, дейді сарапшылар. Былтыр қазақ пен орыстың тауар айналымы 23 миллиард долларды құраған. Ресейдің Қазақстандағы инвестициясы 43 миллиард долларға жетті. Ресми мәлімет бойынша бізге келетін импорттың 42,1%-ы Ресейге тиесілі. Қазақстаннан сыртқа шығарылатын шикізаттың 80%-ы Ресей аумағы арқылы өтеді. Қазіргі уақытта шығыста Жапония бастап, батыста Ирландия қостап, әлем елдері Ресейге жаппай санкция салып жатыр. Саяси сарапшылардың сөзінше, бұл Кремльдің Украинаға жасап жатқан әскери агрессиясына көрсетілген қарсылық. Блумбергтің мәлімдеуінше, Германия Украинаға танкіге қарсы қолданатын 1000 қару мен 500 стингер ракетасын, Нидерланды политико қаруын жөнелтілетін болды. Еуроодақ билігі Ресейге ұшақ, тікұшақ сатудан және оларға техникалық қызмет көрсетуден бас тартты. Бельгия Украинаға 2000 пулемет, 3800 тонна жанар жағармай, Словакия 12000 мина, 2400 тонна авиациялық керосин, базенна минадан тазарту кешенін беретін мәлімдеді. Әзербайжан Украинаға 5 миллион евроның гуманитарлық көмегін жеткізді. Түркия Ресей әскери кемелерінің Қара теңіз бұғазы арқылы өтуіне тыйым салды. Жапония Ресейге нанотехнология ұсынбау туралы шешім қабылдаса, Ирландия Ресейге өздерінен жалға алған ұшақтарды қайтару туралы талап қойды. Тайвань Ресейге микросхема жеткізбейтінін, Қытай орыстардан мұнай алмайтынын жариялады. Осының ізінше Қытайдың екі ірі мемлекеттік банкі Ресей Федерациясынан шикізат сатып алуға қатысты мәмілелерге қызмет көрсетуін тоқтатты. Тағы бір айта кететіні, бұған дейін Reuters алдағы уақытта Ресей SWIFT жүйесінен ажыратылуы мүмкін екенін хабарлады. Бұл шешім Ресейге де, батысқа да қымбатқа түседі деп жазды халықаралық ақпарат агенттігі. SWIFT жүйесінен ажыратылған елдің банктері ақша аударымын жасау мүмкіндігінен айырылады. Бұл кез келген елді экономикалық шығынға ұшыратады. 2012 жылы Иран SWIFT жүйесінен ажыратылды. Осы жылы Ресей SWIFT жүйесінен ажыратылса, әлемдік тізбек үзіледі. Бұдан Ресей ғана емес, әлем елдері шығынға ұшырайды. Көрші отырған біздің де экономикамыз әлсірейді. Нарықта мұнай қымбаттауы мүмкін. Reuters агенттігінің ақпаратына қарағанда, оған Ресейге салынған санкциялар мен аймақтағы тұрақсыз ахуал әсер етті. Қақтығыс басталған алғашқы күні Brent маркалы қара алтын құны 105 долларға дейін жетіп, кейін қайта төмендеген. Бірақ бүгін 5 долларға қымбаттады.
Қазір нарықта бренд маркасы 99 доллар шамасында саудаланып жатыр. Елдің ұлттық энергетика министрлігінің есебі бойынша, егер мұнай бағасы 89 доллардан жоғары болса, ұлттық қорға түсетін қаржы сомасы қосымша 2 триллион теңгеге толығады. Сарапшылар жанармайға сұраныс артатын жаз кезінде қара алтын құны 130-140 долларға дейін барады деген болжам жасап отыр. Бірақ кей сарапшылар, егер батыс елдері мен АқШ Ресейдің мұнайына санкция салса, Қазақстанның қара алтын экспорты да қиындыққа ұшырауы мүмкін дейді. Қаржы сарапшысы Андрей Чеботарев рубльмен бірге әлсіреп жатқан төл валютаның ертеңгі тағдыры туралы пікір білдірді. Және теңге бағамы әрі қарай қалай құбылатынын айтты. Теңге құлдырап жатыр. Өйткені біздің экономика Ресей экономикасымен байланысты. Біздегі бүкіл импорттың 40%-ы, яғни Қазақстан сатып алатын әрбір екінші тауар бізге Ресей Федерациясынан келеді. Біз бұл тауарлардың көбін рубльге сатып аламыз. Транзакцияның 60%-дан астамы рубльмен жүреді. Бұл біздің экономикамызды рубль бағамына тәуелді етеді. Сондықтан төл валютамыз ресейлік валютамен бірге құнсызданып жатыр. Бұл бірінші фактор. Екінші фактор валюта нарығындағы байбалам. Жасыратыны жоқ. Бізде қандай да бір дүрбелең туындаған жағдайда шоттағы ақшаның бәрін шешіп алып, тіпті жақындарынан қарыз алып, долларға айырбастай кететіндер көп. Өзіміздің ұлттық валютаға деген сенімнің төмендігі оның бағамына нұқсан келтіреді. Сұраныс ұсынысқа қысым жасайды. Андрей Чеботарев, қаржы сарапшысы. Андрей Чеботаревтің ойынша, қазіргі бағамен шетелдік валютаны сатып алу тиімсіз, бірақ қарызға алған ақшамен валюта сатып алмауға кеңес беремін. Яғни нарықты алдау үшін несие алудың реті жоқ. 99% жағдайда мойныңызда қарыз қалады. Егер бүгін сатып алғыңыз келсе, биржаның ашылуын, яғни 15:00-ге дейін күтуге кеңес беремін. Сол кезде ресми айырбастау бағамы бекітіледі. Қазір сіз банктік қосымшалар мен алмастырғыштардан көріп отырғаныңыз алып сатарлық курс қана. Ол ешқандай нақты ережелерге сәйкес келмейді, дейді сарапшы. Курс.кз сайтының мәліметінше доллардың 1 наурыздағы ресми бағамы 1 долларға 495 теңге болды. Ал 1 евро 553.46 теңге және 1 рубль 4.95 теңге болды. Алматы қаласы бойынша доллардың сату бағамы 498 теңге. Сатып алу 493 теңге. Евроның сату бағамы 560 теңге. Сатып алу 550 теңге. Рубльдің сату бағамы 5.6 теңге. Сатып алу 5 теңге. Нұрсұлтан қаласы бойынша ақша айырбастау пункттерінде доллардың сату бағамы 498 теңге. Сатып алу 496 теңге. Ал евроның сату бағамы 5.57 теңге. Сатып алу 540 теңге. Рубльдің сату бағамы 5.63 теңге, сатып алу 5.13 теңге. Бүгінгі ақпараттар легі осындай. Ертеңгі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.